Сәлем, достар! Мына сода пищевая дейді, кәдімгі сода. Осыны қолтықтағы жағымсыз иісті кетіруге пайдасы өте күшті екен. Ешқандай дезодорант, спрей көмектеспейтін болса, осыны қолданып көруге болады. Бір ыдыс алып, бір қасық салып осыдан и және де 2 ас қасық су әбден араластырып, ватный дискпен жаңағы қолтыққа жағатын болса, иісті кетіріп, өте таза қылады. Өте арзан, тиімді, қолжетімді, әркімнің үйінен табылатын зат қой негізі. Сіздер де жасап көріңіздер. Білгенімді сіздермен бөлісейін деп шештім.